Газ және электр плиталарын шығаратын зауыт салынбақ. Игі іске ниет білдіріп отырған түркиялық инвесторлар. Famous Metal компаниясының өкілдері бүгін Алматы қаласындағы өкілдікте облыс әкімі Амандық Баталовпен кездесті. Famous Metal Түркиядағы асүйге арналған газ және электрлі тұрмыстық техникалар шығаратын ірі зауыттың бірі. Іргетасы 1978 жылы Кайсеридегі индустриалдық аймақта құрылған. Қазір 7 өндірістік нысаны бар, оның біреуі Стамбулда, алтауы Кайсери қаласында орналасқан. Өнімдеріміз халықаралық стандарттарға сай, дейді қос тарап өкілдерінің кездесуінде өз жобалары жайлы таныстырған компания басшысы. Кайсери'де Фемаш Груп олак. Кайсери қаласында 250 мың шаршы метр жерде 175 мың шаршы метрлік жабық бір зауыттың өзінде 1750 адам жұмыс істейді. Бұл зауытта тұрмыстық тамақ пісіретін газ плитасын шығарамыз. 90-60-60 бұл өнімді әлемнің 6 құрлығында 130 мемлекетте экспорттаймыз. Инвесторлар өз өнімдерін Қазақстанда да шығармақша. Ол үшін облыстағы Қарасай ауданын таңдапты. Жобаға сай Жармұхамбет ауылынан 12 гектар жер учаскесі берілген. Аудан әкімі Жандарбек Далабаевтың айтуынша, бұл аумақта қазір зауыттың алғашқы кезеңін іске қосуға мүмкіндік беретін құрылыс нысаны бар. Алдағы уақытта оның іргесін одан әрі кеңейтуге қолдау жасалады. Залоги 5 жылдан кейін уже последующим выкупом арендует. Қазір еліміз үшін қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы аса маңызды. Бұған қоса облысқа газ тартылып, елді мекендерді газдандыру қарқынды жүріп жатыр. Өңірді газдандыруды басталғанда көгілдір отынмен қамту небәрі 9-10% болған. Биыл көрсеткішті 50%-ға жеткізбекпіз. Газы бар әрбір үйге сіздер шығаратын газ плиталары қажет болады. Осылай деген Амандық Ғаббасұлы жобаға қолдау көрсетуге әзір екендігін айтты. Өзімізде шыққан сол өнім жаңағы оборудование плита болу керек.